Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Есі жатқан трансформаторлық қорап Саран қаласының бүтіндей бір ықшам ауданын жарықсыз, сусыз, жылусыз қалдырды. Үш күннен бері 100-ден артық үй 5 жаға алмай, қақаған қыста дірдектеп отыр. Жазасын өтеп шыққан азаматтардың қоғамға бейімделіп жұмысқа орналасуы бүгінде мемлекет назарында. Қақпалында кездесу әлеуметтік жобасы жазасын өтеп шыққандарды заң шеңберінде өмір сүруге үйретуді көздейді. Керней кентінде девиантты мінезді балаларға арналған мектеп-интернаты жұмыс істейді. Еліміз бойынша осындай білім беру мекемелерінің саны 8 ғана. Есі жатқан трансформаторлық қорап Саран қаласының бүтіндей бір ықшам ауданын жарықсыз, сусыз, жылусыз қалдырды. Үш күннен бері 100-ден артық үй 5 жаға алмай қақаған қыста дірдектеп отыр. Өйткені өшіп қалған электр жүйесі аудандағы тоқпен жұмыс істейтін ұңғымалардың жұмысын тоқтатыпты. Пеші жақса су керек. Өйткені бәрімізде скважина немен насоспен жүретін нәрсе. Марал Сыздықова қызы мен немересін жақындарының үйіне жібергенін айтады, өйткені қақаған аязда болған апаттың кесірінен баспанадағы температура даламен бірдей болды дейді. Остан екі күн бұрын сөнген электр жүйесі үшін тоқпен жұмыс істейтін электр ұңғымалары су беруді қойып, тұрғындар пеш жағудан қалған. Насосты неткенде қосқанда бүкіл үйге су дайдайды системамен. Онсыз болмайды, су жылмайды үй. Ал енді мұнан су болмаса, свет болмаса, қалай? Жарылады бүкіл бітіне. Мұнан қаз қоссам, бүкіл батарея атылады. Жексенбіден бастап жарық, су және жылусыз бірден 100-ден артық үй қалған апат 2001 жылдан бері жөндеу көрмеген иесіз трансформаторлық қораптан шығып отыр. Соңғы жылы жиілеп кеткен жағдайдан әбден қажыған халық нысанды бақылауына алуды сұрап, бірнеше жауапты мекемеге барғандарын айтады, бірақ әлі күнге мардымды жауап алмаған. Я не знаю, кто вчера приходил в магазин. Апта сайын бір тәулікке жарық өшеді. Ал дәл осындай жағдай жарты жылда бір мәрте қайталанады. Бірақ бұл трансформаторлық қорапты ешкім жөндегісі келмейді. Әкімдіктегілер біздің балансымызда жоқ дейді. Сонда кімге керекпіз? Шенеуніктер есіз жатқан трансформаторлық қорапты әкімдіктің балансына қалай болғанда да ембеттеп отыр, өйткені қауіптілігі жоғары құрылғыны өз қарамағына тек мамандандырылған мекемелер ғана ала алады дейді. Нет, это на определенное время. Бұл өте қауіпті нысан. Сондықтан әкімдік өз балансына ала алмайды. Бұл стансаны Қарағанды жарық мекемесі де қарамағына алғысы келмейді. Трансформаторлық қорапты тектемеушілер немесе тұрғындар өздері жөндей алады. Әкімдіктегілер осыдан екі күн бұрын істен шыққан электр стансасын кешке дейін қосамыз деп серт берді. Дегенмен бүгін ауыстырылған қосалқы құрамдардың ұзаққа созылмайтынын өздері де ашық айтып отыр. Сөздерінше осындай жағдай трансформаторлық қорап күрделі жөндеуден өтпейінше қайталана беруі мүмкін. Ал бұл жауапкершілікті Қарағанды жарық мекемесі өз мойнына құжаттар болмаған соң алмай отыр екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы ірі сауда орталығының көлік тұрағынан ер адамның мәйіті табылды деп хабарлайды Ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. Алдын ала болжамға сәйкес марқұм көлікте бірнеше күн болған. 63 жастағы ер адам үйіне оралмағаннан кейін туысқандары полиция қызметіне хабарласып іздеу салған көрінеді. Жоғалғаннан екі күн өткеннен кейін ғана полиция қызметкерлері Гранд Стор сауда орталығының көлік тұрағында тұрған Мерседес маркалы көліктен мәйітті тапқан. Куәгерлердің айтуынша ер адам екі қолын басына қойып, қимылсыз өз көлігінде отырған. Қазіргі таңда оқиғаға қатысты тергеу жұмыстары жүргізілуде. 4-ші желтоқсан күні шамамен сағаттық 12-лердің шамасында сауда үйлерінің маңындағы автотұрақтан көліктің ішінен 63 жастағы зейнеткердің мәйіті табылды. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша тиісті сараптамалар тағайындалды. Қорытындысы бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Тергеу амалдары жүргізілуде. Ал ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі Ленин атындағы шахта террористік қауіптен сақтық шараларын қарастырмаған үшін әкімшілік жазаға тартылды. Сот процесі барысында кеніштің директоры антитеррористік бағытта материалды техникалық жабдықтарға қаражаттың жоқтығын айтып ақталған. Алайда бұл себеп компанияны ақтамағандықтан сот Ленин атындағы шахтаға 500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салды. Бұл 1 миллион 134 500 теңге. Сот үкімі бүгіннен бастап заңды күшіне енді.
Шахта басшылығы заңды тұлға ретінде әкімшілік кодексінің 149-ші бабы 1-ші тармағы бойынша айыпталды. Яғни кеніш антитерактілік талаптарға сай емес. Қорғаныс жүйесі де міндетті талаптарға келмейді. Осындай 5 пункт бойынша заңбұзушылықтар болғандықтан кінәлі деп табылып, жаза ретінде айыппұл салынды. Жазасын өтеп шыққан азаматтардың қоғамға бейімделіп жұмысқа орналасуы бүгінде мемлекет назарында. Қақпалында кездесу әлеуметтік жобасы осы санаттағы адамдар арасындағы қайталанатын қылмысты азайтуды көздейді. Осыған орай Қарабас кентіндегі АК-159-18 мекемесінде аталмыш жоба аясында 9 адам бостандыққа жіберілді. Түзету мекемесінен шыққандардың мәселелерін анықтау мен шешу жолдарына жергілікті атқарушы органдар және қоғамдық ұйымдар қатысты. Қолға алынған пилоттық бастама жазасын өтеп шыққан азаматтардың қоғамдық ортаға тез бейімделіп, жұмысқа орналасуына жол ашады. Ішімдік ішіп қылмыс жасаған Арсений Лапчук бұл сәтті жаңа өмірінің бастамасы деп санайды. Жазасын өтеп, арнайы әлеуметтік жобаға іліккен Арсений мекеме әкімшілігіне алғысын айтып, ризашылығын білдірді. Спасибо администрации. Мекеме әкімшілігіне үлкен рахмет. Мен осындай әлеуметтік жобаға ілігіп, бостандыққа шыққаныма өте қуаныштымын. Алдағы уақытта ішімдік ішпеймін деп уәде беремін. Сондай ақ жазасын толық өтеп шыққан азаматтардың кейінгі өмірге бейімделу үшін арнайы әлеуметтік психологиялық көмек көрсету, еңбекпен және тұрмыстық жағдайын қамтамасыз ету мәселелері қаралды. Бұл шараларды одан әрі жетілдіру бойынша әртүрлі ұсыныстар айтылды. Жобаға арнайы келген психолог Зура Болатқызы тарқапастан босап шыққандарға ақыл кеңес беріп, алдағы өміріне дұрыс бағыт-бағдар көрсетеміз дейді. Теміртау қаласындағы әлеуметтік бейімдеу орталығында барлық жағдай жасалған. Біз жазасын өтеп шыққан азаматтарға да көмек көрсетеміз. Құжаттарын жасауға төсек орындары, тамақтану барлығы біздің тарапымыздан жасалады. Орталықтағы мерзім 3 айдан 6 айға дейін уақыт беріледі. Сол уақыт ішінде біз жұмыспен қамтуға, басқа да жағдайларын жасауға көмектесеміз. Жазасын өтеп шыққан адамдарды бейімдеу бұл тек қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлерін ғана міндет емес. Барлығы уәкілетті мемлекеттік органдар және жұмыспен қамтуды үйлестіру, сондай-ақ әлеуметтік бағдарламалар басқармасы да осы күрделі мәселені шешуге көмектеседі. Жазасын өтеп шыққан азаматтарды қоғамдық әлеуметтік ортаға бейімдеу үшін бірнеше бағытта қызметтер атқарылады. Сол үшін де осында арнайы қоғамдық ұйымдар келіп қатысып отыр. Яғни қазіргі таңда бос тұрған тұрақты жұмыс орнымен қамтамасыз ету болып табылады. Мұндағы басты мақсат бостандыққа шыққан азаматтардың тағы да қылмыс жасауына жол бермеу. Қақпалдында кездесу пилоттық бейімдеу жобасының басты мақсаты бас бостандығынан айыру орындарынан босатылған және пробация қызметінде есепте тұрған азаматтарда әлеуметтік оңалтудың 2017-2019 жылдарға арналған кешенді стратегиясын іске асыру болып табылады. Сондай-ақ жоба аясында сотталғандардың денсаулық жағдайы, білім деңгейі, жұмыспен қамтылуын тұрғылықты жерінің болуы туралы қажетті мәліметтер анықталып, зерттеу жұмыстары жүргізілді. Айжышқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы осыдан 3 жыл бұрын кедергісіз болашақ бағдарламасын іске қосқан болатын. Жоба денсаулығына байланысты мүмкіндігі шектеулі тұлғалардың өмір сапасын арттыруға бағытталған. Нұр Отан партиясының Қарағанды қалалық филиалында кезекті дөңгелек үстел отырысы өтті. Жиынға мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары, партия басшылары, қоғамдық және мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Ата-аналардың барлығы дерлік бұрыннан мазалап жүрген сұрақтарына қонымды жауап алды. Қазіргі таңда Қарағандыны кедергісіз қала деп атауға болмайды. Себебі шаһарымызда әлі де болса мүгедектер арбасымен жүретін мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруы қиынға соғатын жерлері бар. Олардың қатарына қоғамдық көліктерді, дүкендерді және мейрамханаларды жатқызуға болады. Тіпті мүмкіндігі шектеулі балаларға кеңес дәуірінде салынған қалалық мектептерде сабақ оқу да қиынға соқтырады. Нұр Отан партиясында өткен жиында осы және басқа да мәселелер талқыланды. Повышение качества жизни детей инвалидов и их родителей именно в городе Караганде. Бұл жиынға біз Қарағанды қаласында тұратын мүмкіндігі шектеулі жандар мен олардың ата-аналарының күнделікті кездесетін мәселелерін талқылау үшін қатысып отырмыз. Осы дөңгелек үстел отырысында өзекті проблемалар шешімдері табылады деп ойлаймын. Жиынға қатысушылар сұрақтарыңызды қойып, министрлікке ұсыныстарыңызды білдіре аласыздар. Дамуы шектелген балаларға арналған облыстық номер 3-ші арнайы мектеп-интернатында білім алып жүрген оқушының анасы Әсел Бекбаева да жиынға қатысты. Баласының болашағын уайымдаған ана бүгінгі отырысқа бірнеше сұрақтар мен ұсыныстар дайындап келген.
Так как мамы, будучи при выходе на пенсию по возврату, по возрасту, извините, могут рассчитывать на минимальную пенсию, просьба назначить государственную поддержку в виде дополнительных начислений минимальной пенсии. Аталмыш жиын барысында ерекше қажеттілігі бар балалар мен ата-аналар күн сайын кездесетін көптеген мәселелер де талқыланды. Мәселен, түрлі медициналық комиссиялар және әлеуметтік оңалтудың қажеттілігі. Қарағанды облысы әкімінің мүгедектер ісі жөніндегі кеңесшісі Александр Ивкиннің айтуынша, мемлекеттік органдардың сарапшылары мүгедектердің проблемаларын шеше алмайды. Осыған байланысты отырыс барысында мектеп мұғалімдеріне тұтастай алғанда білім беру жүйесіне қатысты шағымдар да болды. Қарағанды мектеп Мектептерінде жыл сайын инклюзивті сыныптар ашылуда. Дегенмен, әлі де болса кәсіби мұғалімдер жеткіліксіз. Өкінішке қарай қазіргі таңда мүмкіндігі шектеулі балалардың білім алуларында өзекті проблема бар. Олар тек 9-шы сыныпқа дейін ғана оқиды. Неге оларға 10-11-ші сыныптарды оқымасқа? Олар мектепті бітіргеннен кейін қайда барады? Әрине, мүмкіндігі шектеулі балалар тек қана колледждерде оқи алады. Олар үшін жоғарғы оқу орындарының есігі жабық. Осы мәселені шешу керек деп ойлаймын. Айта кету керек, қазіргі таңда шаһарымызда 3000-нан астам мүмкіндігі шектеулі бала бар. Партия мүшелерінің айтуынша, кедергісіз болашақ жобасының іске асуы мүгедектер мен мүмкіндігі шектеулі жандардың лайықты білім алуларына және жұмысқа орналасуларына септігін тигізеді. Дегенмен, мұны жүзеге асыру үшін Нұр Отан партиясы мен мүгедек жандардың күш-жігерлері жеткіліксіз. Жиынға қатысушылар бір ауыздан бұл мәселені министрлік деңгейде шешу керектігін мәлімдеді. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Керней кентінде девиантты мінезді балаларға арналған мектеп-интернаты жұмыс істейді. Еліміз бойынша осындай білім беру мекемелерінің саны 8 ғана. Мұнда мұғалімдер қиын балаларды қайта тәрбиелеу жұмыстарымен айналысады. Дегенмен қамшының астына алмай, керісінше адамгершілік пен мейірім таныту арқылы тәрбие береді. Аталмыш мектеп-интернаттың жеткен жетістіктері жайында толығырақ келесі сюжетте. Шағын ғана Керней кентінде орналасқан девиантты мінезді балаларға арналған мектеп-интернаты жұмысының нәтижесін көзбен көруге болады. Соңғы 3 жылда аталмыш мекеме тәрбиеленушілерінің есімдері бірде-бір мәрте құқық бұзушылық фактілерінде тіркеліп, аттары шықпаған. Білім беру мекемесінің басшысы интернатта балаларды тәрбиелеуде мұғалімдер дәстүрлі тәсілдерді ғана емес, мейірім, сенім және махаббат секілді адамгершілік құндылықтарды да қолданатынын айтады. У нас вот в школе, в стенах школы интерната. Жалпы адамгершілік қатынас қандай негіздерге құрылады, сенімге құрылады, отбасы деген не, сенімділік. Мектеп-интернат қабырғасында біз өзара сенім негізінде жұмыс жасаймыз. Балалар бізге ашылып сырларын айтулар үшін сенімді орта қалыптастырамыз. Олар жан дүниелерін ашқаннан кейін біз оларға көмек көрсетуіміз керек. Қалай көмектесеміз? Ғылым бар, адами фактор бар, махаббат пен сенім бар. Көп адамның түсінігінде арнайы мектеп жағымсыз стереотиптермен байланысты. Темір тор, биік қақпа, тікенекті сым. Бұл тізімдегілердің шындыққа жанасатына қақпа ғана, оның өзі де ақиқатында тым биікте емес. Тұрғын ғимараттардың іші кәдімгі үйдегідей жайлы және барлық кертартпа қалыптасқан көріністерден аулақ. Здесь не такие люди, как за пределами. Мұндағы жандар мектеп сыртындағы адамдардан басқаша. Шыны керек, осында келе жатқанда бәрі әлдеқайда жаман болатын шығар деп ойлаған едім. Мұнда келгеннен кейін таң қалдым. Өте жақсы балалар, әңгімелерде басқаша. Арнайы білім беру тәрбиелеу мекемесінде көп жағдайда ювеналды соттың шешіміне сәйкес мектептер мен колледждерде үнемі сабақ босататын оқушылар жіберіледі. Десек те, құқық бұзушылық немесе қылмыс жасаған балалар да бар. Көбінің мұнда келуінің басты себебі ерте ересек өмірге араласуы. Сот үкіміне сай мектептегі білім алу мерзімі бір айдан бір жылға дейін созылуы мүмкін. Оқушылардың жас айырмашылығы 11 жастан 18-ге дейін. Бүгінгі таңда мектеп-интернатта 24 оқушы тәрбиеленуде. Плохого окружения не было. Сам по себе. Жаман ортада болған жоқпын. Өзім үшін жұмыс істедім. Сол себепті де сабақты босаттым. Тіпті үйде қонбаған кездерім де болды. Отбасында қиындықтар болғандығынан емес, өзім үшін, өз шығындарым үшін табыс таптым. Бір жерде жүк тасушы болдым. Бір жерде көлік жөндеушілерге көмектесіп жан бақтым. Арнайы мектепте қиын балалар әлемді жаңадан таниды. Кітапхана, жаттығу залы, меншік жылыжай, еңбек шеберханалары, ауыл шаруашылық техникаларының паркі. Мұнда балалардың іштері пыспайды. Жасөспірімдер 4 бағыт бойынша еңбек біліктіліктерін алады. Ауыл шаруашылық техникаларын жөндеу, ағаш өңдеу ісі, кондитер, аспаз, тігін ісі. Мамандандырылған курстарды аяқтағаннан кейін оларға сертификаттар беріледі. Балалар ауданаралық түрлі шараларға қатысып, жүлделі орындарға қол жеткізіп жүр. Мұнда олар өздерін мақтан тұтуды үйреніп, жақсы өмір сүруге, жақсы адам болуға болатындығына көз жеткізеді.
Оказавшись в этой школе, я все осознала. Осы мектепке келгелі мен көп нәрсені түсіндім. Өмірге деген көзқарасым өзгерді. Атанамның қадырын түсіндім. Араласатын ортам өзгерді. Осыған дейін араласқан адамдармен қатынасымды тоқтатамын. Мектеп мұғалімдері балаларын алдағы өмірлерінде бақылайтын болады. Арнайы мектеп-интернат пен балалар қайтып оралатын білім мекемелерімен тығыз байланыс жолға қойылған. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Станиславский атындағы Қарағандылық орыс драма театры Ресейдің Йошкар-Ола қаласында өткен Достық көпірі халықаралық фестивалінен марапатпен оралды. Театрдың ұжымы «Кінәсіз кінәлілер» қойылымы желісі бойынша сәтті өнер көрсетіп, үздік актерлік ансамбль дипломына ие болды. Спектакль орыс драматургы Александр Островскийдің туындысы негізінде дайындалған, ал қоюшы режиссер ретінде Станислав Васильевті шақырған. Қарағандылық Станиславский атындағы орыс драма театры «Кінәсіз кінәлілер» қойылымында үздік атанды. Аталмыш пьесаны әдетте мелодрама түрінде сахналайды. Алайда Александр Островский бұл туындыны комедия жанрында алып шыққан. Театр басшылығы қоюшы режиссер ретінде Станислав Васильевті таңдаған. Бас режиссер спектакльді сахналап қана қоймай, шығарманың сахналық нұсқасында дайындаған. Қойылымда өмірде кездесетін небір мінез бояулары көрініс табады. Соның ішінде қызғаныш, ғашықтық, құмарлық, өкініш сезімдері кейіпкерлер болмысына ойысып, тамаша ұжымдық ансабль қызу шығармашылық туындыны дүниеге әкеле білді. Гальчиха рөлін ардагер әртіс Ирина Городков ойнап шықты. Осы үшін ол орыс театрына адалдық үшін номинациясын жеңіп алған. Бұл мен үшін күтпеген жағдай, дейді театр актрисасы. Сондай-ақ жас актер Павел Авдюков үміт марапатына ие болды. Мой приз называется. Менің номинациям орыс театрына адалдығы үшін деп аталады. Мен аталмыш қойымда Галчиха рөлін сомдап шықтым. Көптеген жақсы пікірлер айтылды. Әрбір образымды, яғни жүріс-тұрысымды, сөйлеген сөздеріммен киген киіміме шейін қаралып баға берілді. Кішкене ғана рөлді сахналап шыққаным үшін осындай дипломмен марапатталғаным мен үшін күтпеген нәрсе болды. Достық көпірі деп аталған байқауға әр елден келген 10-ға жуық театр ұжымдары қатысты. Халықаралық қазылар алқасы Станиславский атындағы орыс драма театрына жоғары баға беріп, фестивальдің арнайы үш дипломын табыс еткен. Театр басшысы Дуна Еспаев үшін үздік актерлік ансамбль марапаты ерекше орын алады. Себебі бұл барлық ұжымның ортақ жемісі, дейді. Мен өзім енді актер, режиссер болғандықтан маған алған жүлделердің ішіндегі актерлық ансамбльдің тұтастығы үшін деген жүлде өте қымбат, өйткені қазіргі театрдың даму тенденциясына байланысты актерлық ансамбльге кез келген театр қол жеткізе бермейді. Актерлық ансамбль деген ол актерлардың бірдеммен режиссердің қойған шығармасына қызмет етуінің биік шығармашылық деңгейін көрсетеді және автордың, режиссердің идеясына деген көзқарасын көрсетеді және Станиславский жүйесі бойынша актерлық техникасының дәрежесін көрсетеді. Станиславский атына Қарағанды облыстық драма театрын актерлері келес жылы 8 қалаға созылатын шығармашылық сапар өткізуді жоспарлап отыр. Олар Сербия, Санкт-Петербург, Түркия және тағы басқа қалаларынан шақыру алған. Айжашқын Сесен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Джиу-джитсудан Колумбияда өткен жарыста жерлесіміз олжалы оралды. Чемпионатқа Қазақстан құрамасынан 24 спортшы қатысқан. 56 келі салмақ дәрежесінде қарағандылық Нұржан Сейдуәли чемпион атанды. Нұржан Сейдуәли алғашқы жекпе-жекте канадалық Мишель Авиадамен шығып 5-0 есебімен жеңеді. Алайда Мишель ауырту әдісін қолданғандықтан Нұржан қолын қатты ауыртып алады. Одан кейін жартылай финалда израильдік спортшымен татамиде кездеседі. Ол да мықты қарсылас болғанымен Нұржаннан жеңіліс табады. Финалда бельгиялық Роджер Сальманен жеңіп алтын медальді иеленеді.
Бірінші жекпе-жекте канадалықпен кездестім. Ол маған ауырту әдісін қолданғанда мен бұл жағдайдан шығып кеттім. Сонда қолымды қатты ауыртып алдым. Дегенмен кейінгі қарсыластарыма өзімнің қолымның ауырғанын сездірмедім. Мен тек женіске жетсем деген құлшыныспен басқаны ойлауға мұршада болмады. Нұржанның жаттықтырушысы Марат Құчановтың айтуынша, джиу-джитсумен айналысқан шәкіртін 5 жылдан бері дайындап келеді. Жарысқа қатысуда басты қиындық қаржы мәселесіне тірелген. Алайда өз жұмыс жасайтын Шваркөл көмір компаниясы демеушілік жасап, бұл қиындықтан да құтылады. Нұржан бұл жолы бабында болғандықтан 99% жеңіске жететініне сенімді болдым, дейді жаттықтырушысы. Мен жеңіске жететініне 99% сенімді болдым. Алғашқы кездесуін ұтқаннан кейін мен оны бірден үлкен нәтиже көрсетінін түсіндім. Нұржан ол тәртіпті әр сайысқа тиянақты дайындалады. Бұл жеңісі де сол тынымсыз дайындықтың жемісі болар. Нұржан Сейдуәлі бұған дейін Қазақстан біріншіліктерінде жеңіске жеткен. Жекпе-жек шебері Богота қаласында өткен әлем біріншілігінде бірінші орынды иеленіп, бұл спорт түрінен Қарағанды тарихында алғашқы чемпион болып отыр. Енді 2018 жылы Азия чемпионатына қатыспақ. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықты іздескенше.